Келесі сұрақ бұл төртінші сұрақ болып табылады. Шығармада қандай салт дәстүрлер, рәсімдер сипатталады? Дарабоз романының қазақ халқының ұлттық болмысы, мәдениеті мен салт дәстүрі кеңінен көрініс табады. Шығарма арқылы біз сол дәуірдегі халықтың тұрмыс тіршілігімен, ойлау жүйесімен, наным сенімімен және рухани дүниесімен жақынырақ танысамыз. Әсіресе соғыс жағдайында да ұлттық дәстүрлердің ұмытылмағаны, керісінше сақталғаны ерекше әсер қалдырады. Әрбір бетінде ұлттың иісі аңқып тұрады десем артық емес. Ең алдымен батырды ұлықтау, оның ерлігін ел ішінде жырға қосу дәстүрі ерекше көрініс табады. Қабанбайдың батырды халықтың дарабоз деп атауының өзі оның тек қылыш сермеген ер ғана емес, ел тірегі ұрпақтың мақтанышы екенін көрсетеді. Мұндай дәстүрлер қазақтың ауыз әдебиетімен жыраулар шығармашылығымен тығыз байланысты. Бұл рухты көтерудің, ерлікті ұрпаққа үлгі етудің ең маңызды жолдарының бірі. Мен осындай жырларды оқығанда өзім де рухтанып, батыр бабаларымыздың ерлігіне шын мәнінде таңғалдым. Мұндай батырлар арқылы ұлттың рухы жасалады, ал сол рух біздің болашағымыздың кепілі. Салт дәстүрлердің ішінде соғысқа шығу алдындағы ақ бата беру рәсімі өте әсерлі сипатталады. Әсіресе үлкендердің, ақсақалдардың батасы бұл тек сөз емес, бүкіл ұрпақтың үмітін арқалаған тілек екенін терең сезінесің. Қазақ халқы үшін батаның орны ерекше болғаны шығармада нақты көрініс тапқан. Батырлар майданға аттанар алдында аналар мен жұбайлар ақ тілегін айтып, оларды ақ жолмен шығарып салғаны нағыз рухани қолдаудың белгісі. Батыр үшін бұл сөздер оққа қарсы тұрар қылғандай. Тағы бір маңызды дәстүр қазақтың кеңес құру дәстүрі. Ел тағдыры шешілер сәттерде ақсақалдар, билер, батырлар бас қосып, ортақ мәмілеге келуге тырысады. Ортақ шешімге. Бұл дәстүр арқылы қазақ қоғамының демократиялық сипаты, ұжымдық шешімге ұмтылуы, үлкенді сыйлау үрдісі байқалады. Шығармада осындай кеңестерде қызу пікірталастар мен парасатты шешімдер қабылданады. Ерекше әсерлі мұндай сәттерде халықтың даналығы, тәжірибесі, байсалдылығы айқын көрінеді. Бұл біздің ұлт ретінде әрқашан ақылмен іс жасағанымыздың дәлелі. Сонымен қатар, әйелдердің орнын көрсететін салт дәстүрлер де назардан тыс қалмайды. Гаухар ананың образы арқылы қазақ әйелдерінің даналығы мен шыдамдылығы, еріне серік бола білгені, отбасын, елді ұйыстыра білгенін айқын аңғарылады. Бұл қазақ қоғамындағы әйелдің рөлін нақты көрсетеді. Әйел тек үйдің берекесі емес, рухани тірек болған. Мұндай дәстүрлер қазіргі заманда да өз маңызын жойған жоқ. Әйелдің сөзі тыныштықтың негізі, ал ананың жүрегі елдің қорғаны. Тағы бір әсерлі тұс жерлеу рәсімдері мен жоқтау айту салты. Жау қолынан қаза тапқан азаматтарды ақтық сапарға шығарып салу, олардың рухына арнап айтылған жоқтаулар бұл қазақ халқының өліге деген құрметін көрсетеді. Бұл тұстарды оқып отырғанда көзіме жас келген кездер болды. Адам өмірінің өткіншілігін, соның ішінде батырлардың өмірінің де мәңгі еместігін осы сәттерден сезінесің. Тіпті жау қолынан қаза тапқан адамның рухын тыныштандыру үшін ауылдың жасы да, кәрісі де жиналып жоқтау айтып, дұға жасап жататынын біздің ұлттық болмысымыздың көрінісі. Енді 5-ші сұрақ қателеспесем, осы шығарманы оқып шыққаннан соң өзім үшін танымдық тұрғандан қандай жаңалық ашу. Дарабоз романын оқыған соң мен өзім үшін көптеген танымдық жаңалықтар аштым. Ең алдымен бұл шығарма арқылы мен
халқының 18 ғасырдағы өмір салты, қоғамдық құрылымы, соғыстағы тактикасы мен дипломатиялық қарым-қатынастары туралы тереңірек білдім деп айтсам болады. Бұған дейін мен Қабанбай Батыр жайлы тек мектеп оқулығынан аздап білетінмін, және де интернет деректерінен. Ал бұл роман маған оның адам ретіндегі жан дүниесін, тұлғалық бейнесін, ішкі қайшылығын, қуанышы мен қайғысын толық танытты. Шығармадағы ең үлкен танымдық жаңалықтардың бірі сол дәуірдегі қазақ қоғамының ішкі құрылымы болды. Мысалы, әр рудың өзіндік басқару жүйесі, билері, батырлары, тіпті ұрыс жүргізудегі өзіндік әдіс тәсілдері болған. Бұл ұлттың ішкі тәртібі, мәдениетінің жоғарылығының көрінісі болып табылады. Бұрын тек көшпенді тірлік деп қабылдаған өмір салтының ішінде үлкен рухани байлық жатқанын түсіндім. Көшпелі өмір тек мал соңында жүру емес, ол өмірге деген философиялық көзқарас, табиғатпен үндес өмір салты. Тағы бір терең ой, бұл Қабанбай Батырдың жеке тұлға ретіндегі дамуы. Ол тек соғысқа қатысқан адам емес, рухани әлемі бай, ел болашағына алаңдайтын, әрбір шешімінің салдарын ойлай алатын адам ретінде бейнеленеді. Осы арқылы мен батырлық дегеннің тек найза ұстап жауға шабу емес, ол болашағын ойлау екенін ұғындым. Қазіргі жастар үшін бұл үлкен сабақ деп мен санаймын. Батыр болу үшін алдымен жүрек керек, ақыл керек, парасат керек. Сонымен қатар, шығарма арқылы мен өз халқыма деген сүйіспеншілігімнің артқанын байқадым. Қазақ халқы қандай қиын замандардан болса рухын жоғалтпағанын, намысын таптатпағанымен біліп, өзімді сол ұлттың ұрпағы болғаныма мақтандым. Әсіресе жоңға шапқыншылығы кезіндегі ерлік, бірлік, қиындыққа төзімділік маған рух берді. Бұл жай тарихи роман емес, бұл ұлттық рухты оятатын туынды екеніне көзім жетті. Мен осы шығарма арқылы өзімнің болмысымды, тегімді, халқымның өткенін тереңірек тани түстім. Сонымен қатар, бірақ та мен негізінде метис болып табыламын. Бірақ сонымен де онда түсіндім десем болады сол қазақ түбімді. Шығармада айтылған әрбір салт-дәстүр, жыраулардың сөзі, кеңестердегі пікірлер бәрі мен үшін жаңа мәліметтерге толы болды. Тіпті тілі мен стилі де қазақтың шешендік өнерінің нағыз үлгісі деп санаймын. Бұл шығарма арқылы мен тарихқа жаңа көзқараспен қарауды үйрендім. Жай ғана тарих емес, ұлттың ішкі әлемі, рухани негізі деп қабылдадым. Көп неге ой жүгіртіп, өзіме жаңа сұрақтар қойдым. Енді 6-шы сұрақ. Өзіме ұнаған 2-3 үзіндіні мәнерлеп оқып беру керекпін. Бірінші үзінді бұл Қабанбай Батырдың алғаш майданға шыққан сәті. Көзінде жалын, кеудесінде намыс, жүрегінде от бар жас жігіт алғаш рет жау шебіне қарай беттеді. Жан жағынан айқай шулар, ат тұғының дүбірі, найзаның сыңғыры естіліп жатса да, Қабанбай үшін сол сәтте бүкіл әлем үнсіз қалғандай болды. Ол енді жай жігіт емес, елдің үміті, болашақ батыр еді. Бұл үзіндіні мен неге таңдадым? Себебі, дәл осы сәтте Қабанбайдың тек адам емес, ел үмітіне айналғанын сезінеміз. Бұл тек шайқасқа шыққан жас емес, бұл бүкіл қазақ даласының рухы, оның ішкі толқынысы, жүрегіндегі алапат сезім оқырманға да әсер етпей қоймайды. Бұл батырлықтың бастау сәті. Екінші үзінді бұл Гаухар ананың еріне айтқан сөзі болып табылады. Сенің арқаңда ел тыныш, сенің ерлігіңмен жер аман. Бірақ жауға қылыш жұмсап қана жеңіске жетуге болмайды. Есіңде болсын, Қабанбай. Жеңіс тек найзаның ұшымен емес, жүректің мейірімен, ақылдың күшімен келеді. Мен сенің жаныңнан кетпеспін, тек рухың сынбасын деп тілеймін. Мен бұл жерді оқығанда әйел затының даналығына таңғалдым. Бұл тек жұбайының сөзі емес, ананың
Ұлт анасының сөзі. Гаухар ана тарихтағы барлық қазақ әйелінің бейнесін өз бойына сіңірген. Бұл сөздерде махаббат қана емес, үлкен рухани күш, елге деген жанашырлық бар. Енді үшінші үзінді Қожаберген жыраудың жырынан. Ер елі үшін туады, ел үшін өледі. Ұрпағына ұран боп жырымен сөйлейді. Жаудың шабыты басылар қанмен емес рухпен, қазақтың дастаны жазылар жүрек жүректен туып. Бұл жолдар маған ерекше әсер етті. Себебі бұл жыр ғана емес, ұлттың үніндей Қожабергеннің сөзі елдің ішкі күйін, мұңын, үмітін жеткізеді. Бұл жырау арқылы өткен мен болашақтың арасындағы көпір. Осы үзінді арқылы мен өз ұлтымның өлеңге, сөзге, рухқа бай екенін тағы бір көз жеткіздім.